қайырлы күн мәртебелі телегөрермен эфирде шынжырдағы шындық бағдарламасы жүргізуші мен ислам қабылұлы бүгінгі қонағымыз қазақ әдебиетінің соңғыла суреткері ақын светқали нұржан бүгінгі тақырыбымыз ерихон райханы осыдан тура бір ғасыр бұрын адамзаттың ізгі суреткері александр блокпен әдебиеттегі социалистік реализмнің догмаларын қалыптастырушылардың бірі өздеріне пролетар жазушы деп айдар тағып алған максим горький екеуінің арасында аяқталмай қалған сұхбат бар сөзімді сол сұхбатты жалғастырудан бастағалы отырмын онда мәңгілік туралы жанның өлмейтіндігі хақында кеңістіктің бір координатында өмір сызықтарының қиылысуы туралы айтылады яғни реинкарнациялық құбылыс туралы болжамдар аяқталмай қалған хош бұны батыс философиясының жемісі ал шығыс философиясында оң бағытты диірменнің айналуына қазықтайтын жүріс бар мәселен сыпыра мөңке бұқар мәшһүр жүсіп көпейұлы секілді абыздар болашағын бағамдайды көпшілік жұрт алаш, сізді алаштың ардақты ақыны деп таниды ә, негізінен сіз батыс пен шығыс философиясынан поэзия бұлағынан сусындаған адамзаттың ақынысыз осы көзқарастар тоғысына не айта едіңіз рахмет ислам құдай көңіліңді көтерсін тым жоғарыақ бағалаватсың ы ә, енді ол жаңағы реинкарнациялық құбылыс деген ол а, ведалық кришна ілімдерінің ең негізгі қағидаларына байланысты ғой жатады біз енді біздің айырмашылығымыз біз оған сенбейміз себебі біз исламды мойындаймыз хақтың қа, қасында қабыл болған дін екенін мойындаймыз ақиқат екенін мойындаймыз ә, оны ақ пайғамбарымыз арқылы әулиелеріміз арқылы ол кісінің соңын ілімін жалғастырған осы топырақта жатқан қанша мәулилер арқылы біздің санамызға сіңіріп дәлелдеген оны ол өл дін ол ілімнің ақиқаттығын жалпы дін деген нәрсе енді дінге тіреледі ғой бәрі де таным деген нәрсе дін деген нәрсе адамда төрт қуат көзі бар адамның бойындағы. сол төрт қуат көзі зерттейтін ғылым бұл дін деген бар болғаны сол ә, ал бұдан аулақтап адамзатты басқа жаққа тарта бастаса онда сол төрт қуат көзінің ішіндегі жағымсыз қуат көзінің жауынгерлері әскерлері болып кетуі мүмкін егер жаңа дін деп жүрген нәрсе адамзатты басқа нәрсеге тарта бастаса ол періште мен рух нәпсі мен шайтан деген табылды өз бойымнан екі дұшпан дейтін әулиелердің сөзіндегі сол екі дұшпан біреуін нәпсі біреуі шайтан ә, ет пен тері мекен етіп жайалған ет пен арадан деп ұзақпай жырау айтқан нәпсі деген аламан тамырды қуып тараған оған жолдас шайтан бар мекен етіп жай алған ет пен тері арадан дейді осы бес жолда осы ақиқат тұр сондықтан ғым, ә, біз әлімшақта алланың нұрынан бөлінгенімізді білеміз ә, сосын со жерде жаңағы бізге уәде біз хақтың алдында уәде бердік ол уәде уәденің негізгі маңызы бұл жаңағы ә, нәпсіміз жердің нә... жаман сығындысынан жаралды да ал рухымыз құдайдың нұрынан бөлінген нәрсе осы адамзаттың бүкіл мақсаты сол рух деп аталатын нәрсені қайтадан ана нұрға жалғау осы жолда біз қаншама қиян кескі шайқастар өткіземіз азғантай ғұмырымызда біреу 25 бес отыз жасар кәмелетке келгеннен кейін біреу одан да көп жасар біреу жүз жасар біреу бәлкім жүз жиырма жасар бірақ бәрібір осы жүріп өткен жолымыздың бәрінде біз осы қиян кескі майдан осы бойымыздағы күштердің тартысында талқысында өтеміз енді оған дұрыс берілген үм, нәрсе дұрыс егер егер дұрыс ақиқи ілімменен қатынас онда адамның өмірі әлгі толстой айтады ғой сенің бағың ашылмай жолың ашылмай бір нелерге ұрына бастасаң онда өміріңді тексер дейді сен бір жерде қателік жібергенсің дейді сол қателікті тауып алып содан бастап қайта баста дейді демек біз деген ақиқи ілімменен сусындаған адам болатын болсақ бізде ондай жаңағы рухани апаттар бізде болмайды мысалы біздің ұлтымызда неге жұқпалы аурулар болған жоқ біздің қай, мысалы ұлы даламызда мына оба тырысқақ шешек деп жүргендердің бәрі олар сыртқы күштердің бізге жұқтырғандары керуендер арқылы құдықтарға жаңағы таратып кету арқылы со, содан таралған нәрсе ал біздің өзіміздің денімізде ондай індеттер болмаған мерез сияқты басқа да жаңағы жаман әнін, аурулар сосын мына рухани кембағалдық аурулар бар ғой суицид мысалы қазіргі Ә, ең дамыған елде отырған жапонияның бас ауруы суицид мысалы бір ғана мысал 2009 мың тоғызыншы жылы отыз мың адам суицид жасаған жапонияда әбден жаңағы бар секілді қолында құдайлықтың жұмысы деп құдайлық жұмыстарды қолын жасап отырған жапонияның бас ауруы сол адамның ішкі әлемін реттей алмай отыр себебі ол жерде таза шын рухани ілім жоқ сондықтан оның бәрі кеселі а, мысалы біз ислам елді ислам елдері мысалы жер неше ислам атын жамылып отырған неше мемлекет бар исламның өзегі сылынып тасталғанда сыртқы догмасы сыртқы формасы ғана сақталған а ол іші ірігеннен кейін оның сыртқы формасы ешқандай адамға адамғааақа адамға пайда келмейді сондықтан ислам елдері де қазір іріп шыру қалпында қалпында отыр жағдайында сөйтіп адамзат алапат жаңағы тығырыққа тірелу адамзат ұлы депрессияға қазір кешіп жатыр менің ойымша содан шырматылып шығалмай алмай жанталасып жатыр енді максим горький мен блоктың қаты ол белгілі александр блок пен горкийдің екеуінің көзқарасының аздап тоқайласқан да жерлері бар бірақ негізінен екеуі бір біріне қарсы полистегі адамдар енді ә, блоктың өзі өлімі де сол қырық жастың айналасында өте бере сол белгісіз жағдайда біреулер аурудан өлті біреулер аштан өлді деген әртүрлі не бар бірақ анығы әйтеуір жерлегенше жүзі қып қызыл болып тірі адам құсап жатқаны енді блок дегенде қасиетті адам ә, сондықтан енді бізге горькийдің қағидасы қағида болып жатыпайды ол олар о ол, ол олардың ол, ол қағида апат ұшыраған өзін ақтамаған қағида сондықтан бізге енді басқа сұхбат керек басқа мәміле керек біздің адамзаттың жүрегіменен мәмілеге шығуымыз керек біз қайдағы бір әр жерде әрбір ә, саяси мүдделердің әлдебір сайтани мүдделердің ойлап шығарған идеологиясы емес бізге таза жүректерменен мәмілеге орнататын уақыт келді біз қазір жаңағы дәуіріне өту үстіндеміз мысалы кеше ғана жиырма бірінші желтоқсан күні түннің ең ұзақ шегінде есек қырған мен аңырқай жұлдызы қауышты бір бірімен бұл қауышу үлкен өзгерістердің белгісі болып саналады мысалы ең үлкен қауышу бұдан сегіз жыл бұрын болды сегіз жүз қырық жыл бұрын ә, есек мен аңырқайдың екеуінің қауышуында не болған есіңе түсіріп көр 1220 екі бұл шыңғыс жылы бұл шыңғысханның са, садағын сарсағымға ілдірген шыңғысханның ә, ұлы жорыққа аттанып мынау сартауылдар мемлекетін қарезм мемлекетін орта шаңырағын ортасына түсіріп бастаған сапар сол кезде басталған мысалы менің ойымша енді сол шыңғысхан ұрпағы яки біздің ұлы ә, сапарымыз осы енді алдымызда басталу керек әрине ол ұлы сапар адамзаттың жүрегін көркейту деп аталатын ә, дүние фәни әқсану әл қалп деп айтады хал білім деп осы маңғыстауда өткен ерғазыұлы досекен жырау деген кісі жырында айтады онда сол жаңағы құранның ең мәнінің бірі алла тағаланың ілімінің ең мәннің дүние жалған дейді оған алданбаңдар жүректеріңді көркейтіңдер деген енді сол жүректі көркейту жорығы осы біздің топырақтан басталатын шығар деген ол басталады деген жаңағы өзің айтып ырен айтып өткен өзің айтпай кеткен қаншама әулиелердің еңбектерінде бар мен соған сенетін адаммын мен сол мәмілеге сол сұхбатқа келісетін адаммын кіші масштабтағы қателіктер үлкен масштабтағы қателіктердің туына түрткі болмақ адамзаттың қателігі әлмисата жіберген қателігін түйсінбеуден келіп шықпай ма мәселен ғылымдағы қателік ізгіліктің түп тамырынан ажырауынан болады энергияның шексіз қорын ашып берген эйнштейн болсын сутегі атомының атасы саналатын сахаров болсын адамзаттың игілігі үшін жасаған қажеттілігінен өз еркімен бастартқан себебі ниеті нас саясаткерлер ғылымды қаруға айналдырады ұлт қателігі де деп солай егемен ел атанған отыз жылдығымызда көңіліміз шалқып буынымыз балқып той тойлаудан арға бармадық біз неткен ұлтпыз иә бұл енді бұның бәрі де сол енді сәбидің сәбилік кезеңі бөбектік кезеңі балалық кезеңі сосын бозбалалық кезеңі жігіттік кезеңі кәмелеттікке толған кезеңі сияқты кісілік кезеңі сияқты кезеңдер болатын болса адамзаттың да сондай кезеңдері бар Адамзат баяғы терімшіліктен аңшылықтан егіншіліктен бастап адамзат жайлап жайлап есейіп келе жатыр одан кейінде де ол бірнеше цивилизация жер бетінен жойылып кетті адамзат ең жоғарғы шекке жетеді жетеді де өзінің сол жаңағы өзінің алған білімімен өзінің көрін қазады бұл жерде қазақтың бір сөзі бар мешкей көрін тісімен қазады деген яки манағы жаратушы иеден берілген ақиқат ілімді мойындамай ә, тек қана нәпсінің қорегіменен шайтанның қалауларын істегеннен кейін ол ілім адамзат тек қана апат әкеледі ә, мысалы европа кешегі испаниядағы ислам медреселерінен көптеген білім алды алды да олар сол тек қана дүниеуи бағытқа пайдаланып кетті ал ислам әлемінде бұл ертең мына құдайдың жолынан ажыраса адамзатқа қастандық залал әкеледі деп ол ілімдерге тыйым салынған жағдайлар болған сондықтан адамзаттың өз қателігін қайталай беретін себебі бар бір сценарий еркіңді құдайдан аласың ба сайтанға бересің таңдау еркі саған жүрек берілген ми берілген ақыл сана деп аталатын нәрсе берілген сол ақыл таразысына салып сен жаңағы ақиқаттың жолына шықпасаң мына теріс жақта күштердің ырқына берілсең сенің бүкіл алған жинаған балың уға жинаған білімің өзіңе қазылған көрге айналады Адамзаттың бар, бар, бар қателігі осы осында тұр мұны бұл менің ашқан жаңалығым емес бұл көне ақиқи еңбектерде де біздің өзіміздің осы далада өткен кешегі ат үстінде жүрген бабаларымыздың да қалдырып кеткен сөздерінде осы ақиқаттар айтылған сондықтан бұл ақиқаттарға бір бос сөз ретінде емес шын кәдімгі біздің өмір сүру қағидамыз ретінде өмір жер бетінде жүру маршрутымыз ретінде ғана қабылдап ілім ретінде мойындаған кезде ғана біз соны нәтиже шығара аламыз өмірімізден ал енді оны бір бәлді уәлді өтірікке онда сол баяғы қанды соқпағымызды шиырлап қайтадан орға қайтадан көрге құлап қайтадан торға түсіп сол шырқ айнала береміз адамзат сол әл содан шыға алмай келе жатыр бізде мысалы кешегі тәуелсіздік алған кезде қандай қоғамнан шықтық әрине біз бірінші құдайсыз қоғамнан шықтық біз әбден бүкіл рух шырақтарымызды анау темір табанменен темір өкшеменен езгілеп өшірген енді бір ақ есіме түсіп кетіп жатыр мысалы поэзия құлагері ілияс ә, жансүгіровке түрмеде әйелі фатима ғабитова перзенті саятты алып барады ғой босанғаннан кейін соны кездесу мүмкіншілігіне ие болады сонда ілияс не айтады ең соңғы сөзі керес сөз Керес сөзінде айтады балам етікші болсын тек ақын бола көрмесін дейді мысалы мысалы бұл не деген сөз бұл әбден біздің жаңағындай сондай сонау құлагер ақынның анандай болып күйзелісті әңгіме айтуы соншама азапты соншама қорлықты бастан өткіргеннің белгісі ғой біздің ұлтымызды сүйтіп жаныштады мысалы сол жанышталғаннан қоғамнан кейін оның қанды қасабынан шыққаннан кейін біз тоқырау заманына тап келдік тоқырау заманы бізді тоқшарлыққа үйретті сол тек қана ішкен мен жегенге мәз ұрпақ қалыптасты неше толқын бүгін қалыптасты солай тек қана материалдық игіліктерді ғана игілік деп санайтын басқа ә, нәрсені мойындамайтын көзге көрініп қолға ұстаған нәрседен басқаны ұстайтын нәрседен басқаны мойындамайтын адамды жетектейтін басқа күштер бар екенін ешқандай мойындамайтын қоғамнан шықтық Үм, олар бірінші кезекте заңымыз әлсіз болды соның себебінен мысалы сол кезде заң шығарушы орында отырған адамдар өздері құдайсыз қоғамнан шыққаннан кейін кейінгі мына келген буындар құдай іздейтінін оларға бір рухани оларда сұраныс болатынын ескермей қалды да сондай шала заңдар шала қарпылып шара пісілді, шала пісілді соның себебінен бүкіл ашық қалған ашық тесік заңның ашық тесіктеріне мына ділдер, лап қойып кіріп кетті қазақстанға сөйтіп ұлымыз әркімнің жетегінде етегінде қызымыз әркімнің жетегінде кетті соның қырсығынан қаншама міне ә, ә, сұрапыл ә, соққылар алдық ұлтымыздың деформацияланды санамыз бұл бұл соққының орнын қалпына келтіру өте қиын ауыр жұмыс болады себебі сен Ө, бұдан 25 жыл бұрын қожа ахмет яссауи бабаңа я бекет атаңа әулиелерге сонша құрметпен жама құдайсыз қоғамнан шықса да соншама құрметпен қарайтын халықтың ұрпағы қазір оларды сүріп тастау керек қиратып тастау керек дейтін кәдімгі ә, вандализмнің де ең жаман асқынған түріне ұшыраған ұрпақтар ұрпақ қалыптасты бізде ал енді ондай тек ішіп жеуді Ө, мақсат тұтқан қоғамнан шыққан адамдар билікке келгеннен кейін не болады онда рухани сұраныс болмағаннан кейін рухани ізденіс болмағаннан кейін рухани әлем бар екенін қабылдай алмайтын адамдар билікке келгеннен кейін Қой, не болады коррупция басталады мемлекетті отанды тонау басталады бұдан жүз жыл бұрын қазақтың жігітінің мақсаты өзің үшін туу елің үшін өлу боледі қазір отанды тонаудан арланбайтын отанды тонауды, тонауды неғұрлым көп ұрлауды өздеріне мақсат қылып қойған тұтас армия қалыптасты мысалы мен бір дәлел мысал айтайын 96 алтыншы жылы әбіш аға кекілбайұлы елге келді біз бірге жүрдік біз шайыр дейтін жерге келдік ақкетіктен бастап сапарға әулиелерді аралап жүрміз шайыр дейтін жерге келгенде кездесу болды халықпен сол кездесуде әлі көзі тірі нұржігіт арықбайұлы деген ақсақал сұрақ қойды әбіш осы сен әбіш аға парламент басқарды ғой бір жыл сен басқарған парламент бір жақсы жұмыс жасап жатыр еді ойлы мыйлы қазаққа жан ашитын жігіттер бар еді біз осы парламенттен үміт етіп отыр едік неге тарады сендерді не жазып қойдыңдар деп сұрақ қойды сонда әбіш айтты бұйырса биылдан бастап көң көп көлемде қазақстанға инвестиция құйылады деді біздің жазығымыз сол инвестициялар қандай мақсатқа жұмсалады қандай көлемде келеді қай мөлшерде қандай мақсатқа жұмсалады соның бәрінің есебі парламентке берілсін егер парламентке берілмесе онда коррупция басталады да сөйтіп өліп талып жеткен тәуелсіздігіміздің көрін өзіміз қазамыз деген талап қойдық біздің бар жазығымыз сол дед міне қарап отырсаң бар кілтипан осы жерде ол парламентті таратты да қалтадағы парламент жасалды қолдан сөйтіп жаңағы бүкіл қазіргі бүкіл абыройсыздыққа соқтырып отырған мемлекетіміздің көшін ілгері отыз жылда жылжытпай отырған мені масқара емес па енді отыз жылда мемлекеттік тілді өз тұғырына қондыра алмау деген енді мен одан асқан масқара болуды білмеймін мен адамзаттың алдында одан асқан қандай масқара болуы мүмкін ыыы ә, еврейлер екі мың жыл бұрын құрып кеткен тілін әп сәтте қалпына келтіріп мемлекеттік тілге айналдырады біз соншама әлемдегі ең бай тілімізді отыз жыл бойы тұғырына қондыра алмай ол қандай абырой қандай мақтаныш бұдан асқан сорлылық бұдан асқан қорлық бұдан асқан масқара жоқ негізі егер адамның жүрегінде намыс атты ар атты иман атты бір адамды адам қатарына қосып тұрған бір тамшы қалса а біз соған арланбастан ешқандай қысылмастан ұрпақ өсіріп тағы да мемлекетті тонап тағы да қасқа болған қазақты сорын қайнату үстінде қайнатып жатырмыз а, бұдан кейін адасу туралы не айтуға болады бұдан кейін алға басу туралы не айтуға болады мысалы сондықтан біз адамзаттың бір бөлшегі қазақ халқының өзімен ғана алып қарасақ біз сол қалай мына жүректен қарынды жоғары қоямыз сол күннен бастап біз сол баяғы ми батпаққа қайта түсеміз қанды батпақ нәжіс батпаққа қайта түсеміз де соныменен сонда тұншығып өлеміз егер мына жүректі іске қоспасақ жүректі іске жүректі ашу арқылы мидағы файлды іске қоспасақ өміріміз осылай болып аяқталады орыс журналисті бірде владимир путинге былай сұрақ қояды сұрағының реті былай АқШта ресей федерациясы да ядролық қаруы бар алып державалар егер ақш тарапынан сізге алғашқы болып соққы жасалса мен ойлаймын сіздің жауабыңыз ғаламшарымыздың бірдей уақытта екі нүктесінде жарылыс болса адамзаттың өміріне қауіп түнумен қатар жойылып кетуі ықтимал ал сіз қандай ойдасыз дейді сонда путин орыс ұлты жоқ әлем маған қажет емес дейді саяси көзқарастағы адамзаттың қателігі ұлттардың шавинистік пиғылынан Ө, жабайы бақталастық конкурен... конкуренциясынан туындамайды ма Ө, бұл жерде мен кімнің путиннің осы жауабынан шавинистік көріп отырған жоқпын мен мысалы әлгі егер болса егерде болса ертең абар тілі қорымақ, мен даярмын өлуге де бүгін ақ дей ма расул ғамзатов сол айтқан мысалы өзің ойлашы саған қазақсыз әлем қызық па путинде сол россияға деген перзенттік әңгімесіменен айтты деп есептеймін осы әңгімені осы сөзді бұл да таусылған адамның енді мен де тайынбаймын деген ол бір жағынан бір ашынған сөз бір жағынан аналарға сес мен ештеңеден тайынбаймын отанымды қорғау жолынан деген сондықтан ол ана, оларда аяғын тартады мысалы ол ондай ондай, ондай қатты кесімді әңгіме болмаса мұндай жерде онда ол болмайтын жағдайға жететінн не болады енді ол шавинистік пиғыл әрине россия ол россия ол империя империялық пиғыл оның әлі күнге дейін қанша жаңағы жыланның жеті кессе де қауқары бар деген ол оны әлі де қаншама ұлттар да өзінің несінде ұстап отыр ықпалында сондықтан олар империялық пиқылдан әзір арылмайды қазіргі мысалы құтырынып жатыр ғой әлгі жининовскийлер баяғы қазақтың солтүстік не қазақ, көз алартып міне біздің бір қателігіміз алда басан, ең бірінші кезекте ұлттың тұтастығын ойлайтын егер коррупцияға кетпей жемқорлыққа ә, жаңағы тамыр ә, бой алдырмай тек қана мемлекеттің мүддесі үшін ғана біз күрескенде тәуелсіздік алған күннен бастап онда мұндай нәрселер болмас еді мысалы онда бірінші кезекте сол ғана ыы облыстарды ға. ға? қазақтандырумен бастар едік біз бас әңгімені кез келген ел мысалы есі дұрыс ел Ға, біз оны жасаған жоқпыз сөйтіп ашық кеңістіктен қазір жел кулеп тұр ашық кеңістіктен өте ызғарлы состы жел бірақ енді мен мысалы дәл қазіргі неге араласқан да жоқпын ә, бір ауыз әңгіме де айтқан жоқпын кейбіреулер неге пікіріңізді айтпайсыз дейді мен бұның да саяси бойлы, ойын деп ойлап есептеп отырмын мына қазіргі россияның шавинистерінің жаңағы айтып жатырған сандырақтары бар ғой енді бізде сайлау келе жатыр деген сияқты мемлекеттер арасында ымдасу дымдасу болады ғой ұлттың назарын аудару керек басқа нәрселерге бұдан да бұрын талай талай ә, сондай кезеңдерде назарын аудару деген нәрселер болды ғой мысал сан мысалын айтып беруге болады мысалы сол сияқты сосын кешегі қарабақтағы әзірбайжандардың жеңісі өз жерін алуы бұл енді жаңағы түріктік бірігуге алып келет деген басы болуы мүмкін деген қорқыныш мына империялардың бәрін дірілдетеді себебі түрік қағанаты алтын орда олардың есінен ешқашан шыққан жоқ оларға ешқандай зиян келтірмесе де олардың мемлекет болып дамуына сол біздің ордаларымыз тікелей әсер де пайдасын тигізсе де оларға солай қалып ұғындырылған сендірілген ол оларда сол қорқыныш бар сондықтан осы екі мүдде арқылы жаңағы біздің шамымызға тиетін әңгімелер біздің территориялық тұтастығымызға күмән келтіретін әңгімелер шовинистік әңгімелер айтылып жатыр деп есептеймін сондықтан бірақ бұл да бір уақытша леп ол россия қанша россия болғанмен бізге бұрынғыдай ә, басқыншылық жасай алмайды себебі дүниенің ағысы енді империялар ендігі дүниенің құрылымы мүлде басқаша болады енді адамзаттың санасы астан кестең болып мүлде өзгеріс мүлде қопарылысқа түседі енді императорлардың дәуірлері өшеді енұл бұл, бұл әбден ы ә, мен емес мен айтып отырған тағы да айтайын бұл адамзатты мойындатқан ақыл ой иелерінің әбден шешіп қойған нәрсесі бұның кесіп пішіп ә, жан жақты әлемдерден информацияларға алып адамзаттың өмірінен бүкіл қорытынды шығарып бүкіл космос әлемменен байланысқа шығып осылай қорытынды жасалып отыр міне сондықтан енді жаңағы императорлардың дәурені өшеді мен бір императорлардың ішінде қазір императорлардың дәурені диктаторлардың дәурені өшеді диктаторлар енді келмеске кетеді мен диктаторлардың ішінде өткенде сенің бір хабарыңда оны бір тағы да сол қадіргі айтылып жүргендей бір жек сұрын қылып айтылды ө, мысалы лукашенко мен диктаторлардың ішінде қолым алып құрмет қылатын бір адам болса сол лукашенконы құрметтер тұтар едім себебі бүкіл елін, елін деревняларын ауылдарының бәрін гүл жайнатып қойған ондай диктатор жоқ жер бетін. бәрінің Ә, евростандартқа өткізіп баяғы ә, кеңестік кездегі қалған мұралардың бәрін арігері дамытып жандандырып тірілтіп қазіргі адамзаттың өміріне пайда келтіретін ә, елінің өміріне пайда келтіретін ә, неге айналдырып, ә, сосын ол ол өз алдына жаңағы адамзаттық, адастыратын ібілістік ағыстарды тоқтатып қарсы жалғыз күресіп отырған мен мысалы қаһарман батыр есебінде соны лукашенконы өзім құрметтеймін мына адамзатты қазір мысалы қазақстанда адамдардың жынысын ауыстыруға рұқсат берді бер, беру әңгімесі жүріп жатыр қазір ал енді осыны бұл деген ана бір жыныстылық деген нәкөстікке алып деп отыр бұның артында ал ол бір жыныстылық бұл кәдімгі таза адама құдайдың заңына қарсы жасалған бұл адамзати қылмыс бұл әбден ібілістің салтанат құруы ібілістік саясаттың салтанат құруы бұған алып келеді ал лукашенко соған тосқауыл қойып отырған жалғыз батыр қаһарман мысалы кім не десе о десін мысалы мені біреулер келеке қылыпты мен өткенде тоқаевтың қасында тоқайласайық деген ә, пост жазғанн себебі ә, дәлелдерін жаздым менің ол дәлелдеріме тоқтайын деп отқаным жоқ батқаның қасында боқайласайық деп өздерінше мені келеке қылған біреулер болды келекелері қарабастарына мен олардың олардың келекендерін келекелеріне бит жаққандай құрлы көрмеймін мен олардың келекелерін себебі мен көріп отырған ақиқат бар басқа қазір біздің біздің қоғамға осы ібіліси керек болатын болса қазақтың бір классик жазушысы өткенде ақордада мен екеуміз таластырдық соларға дейін саналарына жаңағы ібілістің заңдарын заңдастыру туралы идея өтіп кеткен ал мен қазақтың қасиетті топырағында ол заңның орнағанын бір минут емес секунд та ол заңның қазақтың топырағында салтанат құрғанын менк көргім келмейді мен көр көрмеймін құдай оны көрсетпесін көрсетпейді де абскуратизм дейтін термин бар анықтамасы ғылым білімге ағартушылыққа қарсылық ә, біз не тындырдық отыз жылда дәуренің келді нұрғабыл сырнайыңды бұлғабырлап, бұл төрімізге әншілер шығардық тәрбие құралы көгілдір экрандарымыз бәлду бәлду бәрі өтірік бәтуә шамалы бағдарламалар қоюмен ғана шектелді мардымды дүние айтадау деген кейбір өкілдері мемлекеттік күштік құрылымдардың заңсыз әрекеттерін руятқа сыйғызатын мәлім бренд секілді бағдарламашы болды. біз қайда маңып барамыз көке маңып бара жақсың ғой қаңғып бара ғой ол маңып баратырған, ол ұлы мұхитта маңғып маңып бара жатуы мүмкін сондай екпінменен ұлы далада маңып баражатуың мүмкін тұлпар шабыспенен ал құдай қаңғып баражатқанды айтсайшыен ол жаңағы өзің айтып отырған жаңағы бұл сұрақ сұрағыңның жауабы жаңа алдында да берілді бұл ғылымнан білімнен қорқу адам бойында неше түрлі фобиялар болады аутофобия танатофобия еңб метрофобия дейтін фобиялар бар мысалы да енді жаңағы биіктіктен қорқу тереңдіктен қорқу анадан қорқу мынадан қорқу өз алдына өзіңнен қорқу өлімнен қорқу ең соңында жаңағы метрофобия поэзиядан қорқу дейтін қорқу бар адамдардың бойында болатын індет ауру сол сияқты абскратизмінің артында сол фобия бар білім ілім білімнен қорқу ілім білімнен неге қорқады ілім білім келген жерде мысалы жарық келген жерде мына жерде құрт құмырсқа тарақан болмайды ғой мысалы басқа бір насекомдар ауру тарататын іше жарықтан қашады ғой бәрі сол сияқты ілім білім ол жарық жарық болған жерде жарық болған жерде ол ол жерде басқа бір жарық құбылыстар пайда болады ол жерде үлкен ілгеріістер түмпілістер шекірістер пайда болады қоғамда даму пайда болады жарық бар жерде ал қараңғыда қараңғының ісі қапырық деп қазақ айтқан қараңғының ішінде небір қапырық нәрселер жасалады ол бірінші жаңа айтып отырған жемқорлығың да сол жерде пайда болады қанқорлығың да пайда сүт қорлығың да ә жаңағы бүкіл нәпсі қорлықтарың да жезөкшелік те азғындық та нашақорлық та сол қараңғыда пайда болады ғылымнан ғылым академиясын жабу біздің мысалы орны толмас өкініш және ол мемлекет алдында қылмыс мемлекет болашақ ұрпақтың алдында қылмыс мемлекет ең бірінші кезекте ғылымын дамытумен айналысу керек егер мемлекеттің болашағын ойлайтын болса ғылымның болашағына мына не қолғаннан кейін ол ол демек ол басқа бағытқа кетті деген сөз ол сосын ондай қоғамға не керек ондай қоғамда халықта халық емес тобыр халық деген сөздің мағынасы жаратушы деген құдай тағаланың бір сипаты 99 тоғыз сипатының біреуі халиқ халық деген жаратушы халық өзінің бойынан өзіне керекті ұлы қасиеттерді жаратушы ал егер ол қасиетімен айырылса сипаттан айырылса ол тобырға айналады ал тобырда не бар тобырды айналдыру үшін не жасау керек онда жаңағы нұрғабылдардың заманын туғызу керек сосын оны оларға ондай қоғамға данышпанның кемеңгердің абыздың әулиенің адамды жарыққа ұмтылдыратын ешбір тұлғаның қажеті жоқ оларға сол таңенен кешкеден бітпейтін ыржың тыржың дарақы күлкі орынсыз қалжың бәдік сөз ешқандай жүрекке ә, бір нұра әкелмейтін шоу ә, ешқандай адамға бір сәуле түсірмейтін жанына тек қана безгек қақтырып қоятын санаңды ә, жеңілтек музыкалар ә, сосын жырпылдақ жұлдыздар ешқандай сәулесі жоқ қолдан жасалған солар керек тобырға тобырды соныменен қараңғыға қамап қойып ана жасанды жа, жарқылдарменен санасын алдап сосын өзін тұманға қал, қамап қойып сосын қасиетті топырағыңның асыл кенін ә, сұраусыз есепсіз кенеусіз шенеусіз тонауменен айналысу ғана қалады ондай ондай қоғамда ондай мемлекетте міне біз сондай масқараға ұшыраған елміз әңгіменің ашығына келетін болсақ сөйтіп ә, қазіргі солай бетбұрыс солай болып келді бірақ бұлай болып тұрмайды ә, менің көнгеніме мысалы сен көнбейсің себебі сен тәуелсіз мен совет одағының ә, тоталитарлық қоғамда дүниеге келіп өмір сүрген сана саналы өмірім сонда қалыптасқан адам сен тәуелсіз мемлекетте туып қалыптасқан адамсың сен және шама келгенше ашық қоғам әлемдік әлеммен байланысқа ерте түскен ұрпақтың өкілісің қанша бәрібір мына қараңғыда ұстаймын дегенменен ол қалық қандай саяси тағдыры қаншама ә, тәргіге түскенменен қаншама тепкіге ұшырағанменен қаншама жаңағы түйтеленгенменен сана бәрібір ол рухани ізденісін тоқтатпайды рухани ізденісті туыатын келесі жас буын жас сұранысы басқа ол сұраныс басқа нәрсені талап етеді сондықтан ә, бұл дүние өзгермей тұрмайды бұл дүние өзгереді өзгерген кезде сондай анау жарық келесі ұрпақтың жарқын дидарына қауышқан кезде біздің қап қара жүзіміз көрінеді анаған шағылысып сонда бізге қиын болады деп ойлаймын дүниені ежелден жалғыздық билеген құлазыған жалғыздық адамзат бұл жалғыздықтан құтылудың пәленбай амалын тапқан болды бірақ бәрі бекер зая себебі ішіміз тұлдыр қу меден габрил ә, гарсия маркстің жүз жылдық жалғыздық адамзаттың жалғыздығын меңзесе керек мұндағы сығандардың басшысы мелькиадестің жазып кеткен пергаменттері әлемнің құпиясы болар буэнди әулетінің соңғы өкілі пергаменттің құпиясын тапқан күні үйді дауыкет құпияға, құпияға толы әлемнің сыры ашылған күні ақыр заман орнайды Зигмунд фрейд людвиг Винсвенгерге хат жазғанда адамның санасын үлкен үй десек соның жертөлесінен шыға алмадым дейді сіз сол жертөледен шыға алдыңыз ба көке енді ол жалғыздық манадан бергі әңгімеміздің алтын түні сол осы сұраққа жауаптың негізгі баспалдақтары мысалы ә, жаңа жалғыздық мана әңгіменің бісмілласында алқисасында айттық адамның рухы құдайдың нұрынан бөлінетін адамның өмірде жердегі мақсаты сол рухты қайтадан нұрға жалғау керек екен әулие деген сөз не пайғамбар деген сөзіне. не бұлар сол рухты жүрегіндегі рухты құдайдың нұрына жалғаған адамдар сосын құдайдың нұрына жалғанғаннан кейін ол адамның ісінің сөзінің бәрі қанық ісінің бәрі анық алдының бәрі жарық бола береді жаңағы манағы сөздің ішінде бос әулиелердің еңбектерінде көне кітаптарда айтады адамның жүрегін қарайтатын төрт нәрсе туралы айтады бос сөз шүбәлі тамақ надандармен дос болу ә, сосын орынсыз күлкі осы төрт нәрсе адамның жүрегін қарайтады ал ол жүрек қарайғаннан кейін дүние түнекке айналады міне біздің жаңағы тобырлық мәдениетті тобыр халықты халықты халыққа емес тобырға ай ұлтты халыққа емес ұлтты тобырға айналдыру деген нәрсе жаңағы бар ғойіш түгел осы төртеуі де қазір салтанат құрып тұр ғой асың шүбәлі бүкіл бос сөз билеген түгел ақпараттар әлемін Ґ, бұлай болған нада, надандық салтанат құрады ондай жерде ғылымыңды көшіргенсоң надандық салтанат құрады сосын иә сосын арзан күлкіге тап боласың сүйеніп күлкі тоқтыққа тартыпты өнер жоқтыққа деп абай соның диагнозын қоя салады екі ауыз сөзбен сол айтқан енді жалғыздық деген нәрсең сол құдайдан ажыраудан болатын нәрсе жаңағы қумедеен жалғыздық өзің айтып отырған бұл мына батыстық ұлы философтарың болсын ұлы композиторларың болсын ұлы суретшілерің болсын ұлы ақын жазушыларың болсын зерттеп қара өмірлерінің көбінің өмірі трагедиямен аяқталған ең берісі кеше химн өзін өзі атып өлтірді мысалы одан да басқа іріп шіріп өлген жаман ә, адам аузы бармайтын күнәларға батып өлген ұлы тұлғалар көп біз оны бір ұлы бір, бір стихиясы оның бір өзге әлемі деп түсіндіруге тырысамыз осының бәрін бұл өзге әлем емес бұл деген рухани патология бұл індет бұл құдайдан ажырағанның індеті жалғыз қалғандықтан таба алмай өзінің иесін таба алмай қаңғып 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 ең соңында сайтан баяғы басын сорға тығып кетті дейтін әңгіме айтады ғойіз сол айтқан сайтан апарып басын сорға тығып кетеді содан болып жатырған нәрсе ал біздің ұлы даламызда ондай жалғыздық болған жоқ кешегі біздің керемет қаламгерлеріміз болды тәкен әлімқұлов асқар сүлейменов сияқты мысалы да сол соларда да бір бердібек соқпақбаев бәрінің әлемінде бір жалғыздық бар еді өтежан нұрғалиевтарда жалғыздық олар да сол жанталасып ана енесін таба алмай жүрген ә, соқыр күшік сияқты рух енесінің емшегін таба алмай жүрген соқыр күшік құсап, қыңсылап дүниенің мазасын кетіріп ана енесінің емшегін таба алмай жүрген соқыр күшіктің әрекеті ал ол соқыр күшік болмау үшін жүректің көзі ашылуы керек жүректің көзі ашылса онда дүниеде ешқандай жалғыздық та қорқыныш та болмайды сосын қалай дедің әңгімеңіз кімнің фрейдіңнің де сол жертөледен шыға алмауы жаңағы людвигның де бәрінің де қаңғып кеткен нәрсесі олар ашқан жаңа жертөледен шыға алмадым деген себеп олар олардың ол эгистенциализмменен ештеңені аша алған жоқ бұл фридизміңменен бәрі бәрде, бәрі де мағанағы айтқан екі күштің жетегінде кетті нанбасаңыз бұл ағымдардың соңына ілескен еуропаның жеткен жетістігі мысалы голландияда жылына үш мың бірінші жыныстылар некелеседі қазір ал осы осы тырнақшаның ішінде осы ілімдердің алып келген нәтижесі ғой бізге осындай болашақ керек пе ал сосын ә, жағы жаңағы пергаменттері бұл ана ә, біздің ертегілерде жаңағы қырық бірінші есікті ашуға болмайды деген әңгіме сияқты бұл бір шіт, маркестің шешімі ғой жазу қаламгерлік шешім ана ә, соңғы нені ашуға келгенде оқырманның иә оқырманның өзіне қалдыру соны жаңағы буэнд аулетінің соған ана ең соңында бәрі жаңағ құйымшақтары нетіп торай құйымшақ торай болып кетеді ғой енді міне осы жерде де бір үлкен мәселе бар сол торай құйымшаққа айналып кететін ұрпақ ана ақиқатқа жете алмағаннан кейін мелкий адес бұл жерде мелкий одес бұл жерде жаңағы ә, ақиқаттың иесі ретінде суреттеліп отыр ғой бәрі соған жете алмайды адам баласы ең соңында сол іріп шіруменен аяқтайды өмірін деген бірақ біз маркестің ол көзқарасымен мен мысалы мен өзім ешқашан екі дүниеде ергізде келіспеймін себебі біздің болашағымыз жарық халықпыз біз. біздің ә, алдымызда мүлде басқа заман алтын заман тұр біздің алдымызда ол алтын заманда әкелетін ерендер бар ол алтын заманға қызмет етіп жатырған ерлер бар дүниеде сондықтан ә, менде ондай жалғыздық менде ондай үмітсіздік жоқ мен сондықтан ол подвалға түскен жоқпын деп есептеймін ол жертөлеге ал енді ерихон райханың жаңағы бір өте бір сұрықсыз шөп қой енді бол ана өлі теңізд өсетін оны сондай ерихон райхан деп сабаның өзі атады дейді ол саба деген меніңше бір абыз деген ұғымды білдіреді ғой енді сол сол өзі атады дейді бірақ бұл жерде де бунин менің жаңағы да, дәрменім таусылып сөйткен кезде барып сөнесің ғой деген бір үмітсіздікпен аяқталатын сияқты да ал ерихон райханы жаңа бір сақты жүреп жүріп келіп бір үстіне нәр тамған күні тіріліп шыға келеді дейді ғой енді ол адам баласы осы жерменен осы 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 папоспенен шешім табу керек еді деп ойлаймын бунин мысалы да еге бір бір гүл бар табиғатта оның гүлдің шырынына небір нәрселер қонады көбелек бар ара бар шыбын шіркей бәрі қонады да қонып гүлдің жемін жим, айналады жаңағы шырынға ал оның бір тесігі бар кішкентай сол тесікке еніп кетсе жаңалар. онда олар тірі шығады бірақ гүлдің тұқымын алып кетеді сосын барып жаяды жаңағы гүлдің адамзаттың да өмірі сол да біз сол ана иә тесіктен кіріп аман өтіп кетуіміз керек қазір сол есіктің алдында тұрмыз біз бүгінгі бағдарламамызға келіп арнайы сұхбат бергеніңізге рахмет ендеше мен өз заманының пейзажис суреткері иван буниннің әңгімесінен алынған үзіндімен аяқтайын ежелгі шығыста өмір мәңгілік деген наным бойынша өлген кісі қайта тірілер деген дәмемен марқұмның қабіріне ерихон райханын бірге көметін салт бар екен өйткені сол түз қаңбағы шынында да тамаша шөп жиһан жолаушы оны жұлып алып кетсе ондаған жылдар бойы құп қу сұп сұры болып жата береді де пәлен жылдан соң алсаң қайта бір жарып ұпсақ жапырақтарын жайып қызғылт гүл ал көңілдің ерий хон райханы сөз өнері өлмейтін рух дегеніміз осы емес пе келесі эфирде жолыққанша сау саламатта болыңыздар